Сәлеметсіздер ханымдары, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен тәтті былғары бұрышын, яғни сладкая паприканы қалай қысқа дайындау керектігін үйренетін боламыз. Ең алдымен тәтті бұрыштарымызды суға жақсылап жуып алып, одан соң ішін жақсылап тазалап аламыз. Менде бұл жерде голубцайға және де басқа әртүрлі тағамдарға пайдалануға алдым. Мінекей тазалап алдық. Енді сіздерге лайфхак, если естімеген болсаңыздар, сладкая паприканың ең дәмді жері осы ортасы болып есептелінеді. Оны әртүрлі тағамдарға қоссаңыздар, дәмі өте ерекше болып шығады. Оны ұрықтарынан тазалап алып, енді суға жақсылап жуып алып, енді кептіруге жайып қоямыз осылай. Мінекей жайып алдым. Егер ертерек кептіруді қалсаңыздар, осындай сухой салфетканың көмегімен де пайдалансаңыздар болады. Мінекей менде дайын. Енді осындай аузы жабылатын полиэтилен қаптарынан пайдаланамын. Әдемілеп осылай теріп шығамыз. Бұл әдісті пайдалансаңыздар еш өкінбейсіздер. Мінекей голубцайдікі дайын. Аузын осылай, ауасын ішіндегі ауаларын барлығын шығарып, осылай жауып қоямыз. Егер де видеом сіздерге ұнап жатқан болса, каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Келесіде міне осындай әртүрлі тағамдарға пайдалануға. Оны де әдемілеп осылай тізіп, ішіне салыңыздар. Мінекей дайын, оны үстінен басып-басып, ішіндегі ауасын шығарып, сосын аузын жабамыз. Мінекей екеуі де дайын. Қыстың кезінде өте қатты көмектеседі. Пайдаланып көрсеңіздер болады өздеріңізде. Каналым сіздерге ұнап жатқан болса, комментарий қалдырып, лайк басып, тіркелуді ұмытпаңыздар.